Кешар, құрметті телекөрермен, бүгін сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде әдеттегідей шындықпен бетпе бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда жұмыспен қамту мәселелері бойынша әңгіме өрбітетін боламыз. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждеріңіз болса, 26-97 нөмірі бойынша күтеміз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Сонымен қоса, құрметті телекөрермендер, сіздер өз сауалдарыңызды 8701-212-42 нөміріндегі WhatsApp мессенджеріне де жазбаша жолдай аласыздар. Ендеше қапа қалмаңыздар, арнамыздан ауыспаңыздар және бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Орал қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Ғалиев Ерлан Ерсайынұлы. Ерлан Ерсайынұлы, студиямызға қош келдіңіз. Ерлан Ерсайынұлы, енді өзіңіз де білесіз, биылғы жыл еліміздің экономикасы үшін жалпы қайғай салаларға да оңай соқпады. Оған себеп біздің ғана елімізге емес, күллі әлемге таралған коронавирус кеселінің кесірі десек те болады. Осы орайда көптеген жандар жұмысынан айырылды, қаншама кәсіпкерлердің кәсібі тұралады. Бұның барлығы да ел экономикасына әрине ауыр соққы болды. Осы орайда жұмыспен қамту орталығына біраз жүктемеде жүктіңде түсіп отырғандығын білеміз. Жалпы әңгімені осыдан бастасақ. Негізі мына кешегі елде жарияланған төтенше жағдай және мына карантинге байланысты біздерде әсіресе мына кен орындарынан газ, мұнай саласынан жұмысынан қысқарып келген жұмысшылар жұмыс ретінде жұмыспен қамту орталығына тіркелуде. Оны біздер мына кешегі сәуір айы менен қазіргі 1 қыркүйекке дейінгі есепті алып қарайтын болсақ, былтырғы 1 қыркүйекте 1628 адам есепте тұрған болатын. Жұмыс ретінде қазіргі уақытта бұл көрсеткіш 3670 адамды құрап отыр. Бұл 2.5-3 есеге дейін деп айтуға болады. Осыдан енді біздер осыны байқап отырмыз. Енді осы орайда әңгімемізге осыны бағдарламамызға тұздық болсын деп, біздер осыдан бірер апта бұрын жұмыспен қамту орталығында болып, андағы жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысын жалпы жағдайды өз көзімізбен көріп келген болатынбыз. Әрдімен экранға назар аударайық, әрмен қарай әңгімемізді жалғастырармыз. 2020 жылдың 6 ай ішінде қаламызда 2419 жұмыссыз тұрғын тіркелген. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 2 есеге өсіп отыр. Бұған ең басты себеп елдегі ахуал. Карантиндік режимге байланысты орталықтар жұмысын тоқтатып, қызметкерлерін таратып жіберген болатын. Сол себепті адамдар күн сайын жұмыспен қамту орталығына жұмыс іздеп кезекке тұруға мәжбүр. Мына өзің жасап тұрған списокта 81 адам тұр екен. 81-82. Іште әлі 70 адамы отыр жартысы. Олар қазір жарты сағат уақытында. Олар үлгереді ма? 24-ке дейін жасайды. 27 минут қалды жұмысы орны біткенше. Расымен, орталықтың алды адамға толы. Барлығы ертемен келіп, өз кезегін күтіп отыр. Ал бұндай кезектің орын алуы қызметкерлердің жұмысына деген салғырт қарауымен байланысты дейді наразы халық. Есікті жауып алып, тек очередьпен кіреміз, Мына ер адамдар тұрған қолдарымызда өзіміздің очередьін жасап, фамилия бойынша жазып, өзімізді кіргізіп жатырмыз. Содан кейін мына жерде көп балалы әйелдер, АСП алатын кісілер бәрі де осы жерде айқай ұрыс қолдарында бір-бір баламен айқай төбелеспен. Мынау деген карантинный мера емес па қазір бізде? Қайда карантинный мера? Орталық қызметкерлерінің өз жауабы бар. Бір адамға барлық құжаттарды толтырып, тіркеу үшін кем дегенде 25 минут кетеді екен. Орталыққа жұмыссыз ретінде тіркелгендердің қатарында заңгерлер, есепшілер, экономистер, дәнекерлеушілер, мұғалімдер, бетоншылар, жүргізушілер мен инженерлердің үлесі басым. Жас мамандар да жетерлік. Алайда ұзын сонар кезекке байланысты уақытылы тіркеле алмай, тез арада жұмыс табамыз деген ойлары іске аспағандар әбден қапаланып тұр. Жастар практикасы бойынша жұмысқа кіруге таңертең келдім, содан деген осыдан кешке дейін тұрдық, бізді кіргізген жоқ. Сізді мында тіркемейді деді. Тіркеуге басқа мекемеге жіберді, ол мекеме бізге вообще ешқандай қатысы жоқ деп осында жүріп келдім. Сағат тұрдық, бұл целый день жүріп, бір жұмысқа кіре алмай жүріп оқып отыр келдім. Орталық басшылығы күзетшілердің күш көрсеткенін жоққа шығарды. Олар тек ішке ағылып жатырған адамдарды есіп
есік алдында ұстап тұр деп ақтап әлек. Санитарлық нормаларға байланысты адамдарды ішке кіргізе алмайтындығын жеткізді. Барлығы арнайы талауын алып, өз кезегін күтуі керек. Кезексіз ешкімді жібере алмаймыз деді наразы халыққа. 8 инспектор жұмсады. Таңғы сағат 9-дан бастайды. Даже біз обедті бар ғой, бір неге қысқартып бар ғой жағдай. Бір адамның өзі кім дегенде өзін толтыруына байланысты. Дегенсің, ол адам келгенде тек қана өзі ескертіп кетіп қалмайды ғой. Оған біз жұмыс беруіміз керек біз. Айтып отырсың ғой, қысқартуға түскендер дейді жаңа. Сонда екінші адам жастар практикасының балалары келіп жатыр. Бірақ олар дейтін бәрі ойлайды, аналар бар ғой, кезектен тысып жатып отыр. Иә, бұларды кіргізіп жатыр, оларды бөлек қызмет көрсетіп жатыр оларға дейді. Оларды да жеп жатыр дейді жаңа. Ненің бар ғой, қызмет көрсетуіне байланысты. Көптеген адам көп. Енді қайта ғана сая берсейді, азаяды. Неше күннен бері осылай болып жатыр дейді жаңа. Ал енді ана неге ашпайсыздар дейді, біз аша алмаймыз. Неге десең, ол кезде бар ғой, арасында біз нені сақтауымыз керек, санитарлық норманы дейді жаңа. Көріп тұрсыз ғой. Бәрін кіргізсек, ертең біреу ауыр болса кім болады, кім жауап береді? Жұмыспен қамту орталығы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс жасайды. Осы уақыт аралығында үлгермеген қала тұрғындары қайтадан келіп кезекке тұруға мәжбүр. Рахмет. Енді Ерлан Ерсайұлы, жаңа өзіңіз көріп куә болғандарыңыздай, бұл жағдайға қандай түсінік берер едіңіз жалпы? Қазір жағдай қалай, реттелді ме? Жұмыс жөнімен жүріп жатыр ма? Жалпы бұл жағдай енді бізге белгілі. Бұл кешегі карантин біткеннен кейінгі тамыз айының аяғында болған жағдай. Бұл жерде енді көбінесе мына айтып өттім, жаңа қысқарған азаматтар жұмыс ретінде тіркелуге келді. Сонымен қатар жаңағы карантиндік талаптарды сақтау үшін залда орталарында 1 метр арақашық сақтап осындай кезектер құрылған болатын. Осы жағдайларда мына сырттағы кезектің көбеюі салдарына келіп соққан болатын. Енді бұл мәселен бойынша да біздер қосымша жұмыстар атқардық. Сол жұмыспен қамту орталығының ішінде өз-өзіне қызмет етуге арналған компьютерлер қойылған. Бұл жерде азаматтар өзіне жаңағы электронды цифрлық қолтаңбаларды ашып, мемлекеттік қызметті жұмыс ретінде кезекке тұру үшін электронды түрде бере алады. Енді біздің жалпы қала тұрғындарына, азаматтарға өзімнің тарапымнан тағы да қосып айтқым келеді. Өзіңізге белгіленді қазір цифрлық Қазақстан деген үлкен бағдарлама. Мемлекеттік қызметтердің көпшілік пайызы қазір электрондық форматқа көшірілді. Біздің халық үшін өте сондай ыңғайлы жағдайлар туғызылды. Электрондық қолтаңба арқылы ЕГОВ қақыретте өздері жаңағы осы қызметтердің бәрін интернет арқылы да алады. Міндетті түрде жаңағыдай жұмыспен қамту орталығына келудің немесе жаңағыдай ұзақ уақыт бойы кезекке тұрудың қажеті жоқ. Бұл жаңашылдық биылдан бастап енгізілді ме? Жоқ, бұл жылдың басынан бері бар бұл қызмет. Жылдың басынан бері бар. Енді мына біздер кеше байқадық, карантин кезінде біздің азаматтарымыз осы электрондық цифрлық қолтаңба арқылы, ЕГОВ арқылы өздерінің жаңа тіркелуге өтініштер білдіруші азаматтардың саны көбейді. Былай айтқанда жаңағы электрон цифрлық қолтаңбаны қолданушы азаматтардың саны көбейді. Мысалы, болашақта да біздер ол одан да арта түссе екен деген ниеттеміз. Бұл өте ыңғайлы, өзінің жаңағы белгіленген регламенттеріне сәйкес мерзімдері бар. Өздеріне жаңағы SMS хабарлама арқылы олардың берген өтініштеріне сәйкес көрсетілген қызмет туралы бүкіл ақпарат келіп түсіп отырады. Яғни жаңағыдай ұзын сонар кезек тудырып, қызметкерлерге қолайсыздық тудырмай-ақ, үйлерінде отырып, уақыттарын кетірмей-ақ, үйден жаңағы ЕГОВ порталы арқылы өзінің жұмыстан босағандығы туралы, жұмыстың қажеттілігі туралы өтінім түсіреді. Өтініш білдіруге болады. Мамандығын барлығын көрсетеді. Мамандығын да көрсетеді. Ол жұмысқа қабылданған, жұмыс табылған жағдайда сіздер хабар бересіздер ме? Міндетті түрде жаңағы жолдаманы қай уақытта алу керек туралы ол кісіге жаңағы хабарлама беріледі. Ол келіп жаңа қолма қол жолдаманы алып, содан кейін жолданған мекемеге аяқтай баралады. Рахмет. Енді өзіңіз де білесіз, биылғы осынау елдегі жағдайға байланысты мемлекет тарапынан да мүмкіндігінше біраз жағдайлар жасалуда. Оның бірі жаңағы жәрдемақы берілетін болса, кешегі елбасымыз айтқандай, президентіміз айтқандай, кешегі бұл тек біздің ғана елімізде болған мүмкіндік болса, тұрғындарға көрсетілген тағы бір жағдайдың жасалғандығы, бұл мемлекеттік бюджеттен біраз қомақты миллиардтаған қаржы бөлініп, жаңадан жұмыс орындарын құру болды. Осы уақытта қандай бағдарлама қабылданды жұмыстан босағандардығы жұмыспен қамту үшін? Мемлекет тарапынан қазір өзіңізге белгілі жұмыспен қамтудың 2021 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы биыл бүкіл республика бойынша жүзеге асырылуда. Соның ішінде біздің Орал қаласында 77 жоба бойынша үлкен қомақты қаржы бөлінді.
бұл жобалар көлемінде 3748 жұмыс орын ашу көзделді қала бойынша. Қазіргі уақытта 1451 жұмыс орны құрылды. Оның ішінде 718 адам нақты мына жұмыс ретінде тіркеліп тұрған азаматтар тарапынан жіберілді. Енді бұл жұмыстар қазір атап айтатын болсақ, біздердің қаламызда көптеген жолдар жөнделіп жатыр. Өзіңізге көріп отқан, онымен қатар білім, спорт, мәдениет саласындағы жаңағы ғимараттарға күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қаламыздың ішінде жаңа мектеп құрылысы жүріп жатыр. Міне осы шаралардың барлығы да жұмыспен қамтудың 2021 жылға арналған жол картасы бағдарламасы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар. Оның жердегі барлық жұмыс орындары да осы мына кешегі елімізде болған жағдайда халыққа жұмыссыз қалмау үшін оларға жаңа жұмыс орындарын құру мақсатында жасалып отырған шаралар бұл. Сондықтан қазіргі уақытта негізі ниет жұмыс жасаймын деп ниет білдірген азаматтар үшін мен осы жол жаңағы жөндеу жұмыстарында, құрылыс жұмыстарында дәнекерлеуші, құрылысшы, кран жаңағы әртүрлі техникалардың жүргізушілеріне жұмыс орындары бар. Негізінен осынау техникалық мамандықтарға сұраныс бар. Техникалық мамандықтарға да және деген енді барлықша құрылыс жұмыстарында міндетті қандай да бір білімді қажет етпейтін қол жұмыстары өте көп. Бұл енді ер азаматтар үшін де, әйел азаматтар үшін де. Өйткені енді бізде өзіңіз білесіз, қаламызда бірнеше мектептер күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарынан өтті. Бұл жерде ең алдымен енді ер азамат үшін қол күшін талап ететін жұмыстар болса, аяқтала келе оны әктеу, тағы басқа, тазалау деген сияқты, сырлау, бұндай жұмыстардың бәрі біздің әйел адамдар үшін арналған жұмыс орындары енді. Енді бұл биылғы жылы жаңа елдегі жарияланған жағдайға байланысты ашылған жол картасы бағдарламасы еді. Ал одан бөлек бұрыннан бері міндеттеліп келе жатырған мемлекет тарапынан бұл еңбек деген нәтижелі жұмыспен қамту деген бағдарлама бар. Бұл осы бағдарлама аясында жұмыс қалай жүріп жатыр? Осыған тоқтала кетсеңіз. Жалпы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында біздерде қазір енді Орал қаласы бойынша 6000-ға жуық азаматты осы жоба ішінде жұмыспен қамту және оқыту немесе әртүрлі гранттар бөлу бойынша жаңағы жұмыстар көзделген мақсатта. Қазіргі уақытта 3913 адам осындай қызметтерді алды. Атап айтатын болсақ, ең алдыменен бұл қысқа мерзімді оқыту. Қысқа мерзімді оқытуға биыл біздерде 45 адамға қысқа мерзімді оқытуға жоспарланды. Осыған дейін мысалға біздер тек оқуға ниет білдірген азаматтарды бірінші тіркеп, одан кейін барып оқу орындарымен келісімшарттарға отырып, оларды оқытып, одан кейін қай жерге жұмысқа орналастыру керек екенін іздейтін болсақ, қазіргі уақытта бұл бағдарламаға өзгеріс енгізілді. Ең алдымен азаматтарды оқытпау үшін мекемелерден сұраныс түсу керек. Мысалға ол әртүрлі біздің қаламызда орналасқан заводтар немесе ірі кәсіпорындар болуы мүмкін, өнеркәсіп кәсіпорындары жаңағы. Олардан ең алдыменен сұраныс түседі, мынандай мамандықтар бізге қажет деп. Одан кейін біздер жұмыспен қамту орталығы осы мамандықтар оқытатын қаладағы білім ошақтарымен келісімшарт жасайды. Одан кейін келеді де жаңағы жұмыс осы мамандықтарға оқығысы келетін ниет білдіруші азаматтар арасында келісімшарт жасалады. Бұлның тиімділігі мынада. Егер де жаңағы мемлекет тарапынан азаматтарды оқытуға жұмсалған қаржы бұл тегін кетпейді. Өйткені ең алдымен жаңа келісімшартқа сәйкес азамат оқуын аяқтайды. Оқуын аяқтағаннан кейін сұраныс жасаған мекеме өзіне міндеттеме алады жұмысқа орналасуға. Енді қазіргі уақытта 36 адам жолданып отыр жылдың басынан бері. Олардың 16 жұмысын аяқтады. Оны тұрақты жұмыстарына орналасты. Қалған енді 6 адам қазір өзінің құжаттарын жинақтап жатыр. Бұл өте тиімді. Енді жұмыс іздеп жүрген жандар болса, құлақ қағыс болсын. Жалпы оқу қалай жүргізіледі? Қанша мерзім аралығында оқиды? Және оған оқыған кезде арнайы бір шәкіртақы тағайындала ма, бөліне ме дегеніңіз? Міндетті түрде шәкіртақы тағайындалады. Бұл оқу орындары арқылы. Енді бұл жерде жаңағы
орта мектепті бітірген азаматтар болу мүмкін, немесе осыған дейін басқа мамандыққа білімдері болса, ол қайта дайырлау деп аталады. Негізі курстың атауы, сондықтан да оның бұрын мамандығы былай айтқанда шаштараз болса, ал еңбек нарындағы сұранысқа ие мамандық аспазшы болған жағдайда, ол өзінің мамандығын қайтадан ауыстырып, жаңа мамандық иесі атана алады. Қанша мерзім оқиды? Бұл курстардың мерзімі 2 айдан 6 айға дейін. 6 ай аралығында. Сол аралықта шәкіртақы төленіп отырады. Енді бұдан бөлек біздерде қазір қаламыз бойынша мына бизнес бастау деген өзінің жаңағы кәсібін ашқысы келетін азаматтарымыз үшін өте қолайлы оқу курстары бар. Бұл жаңағы Атамекен арқылы оқытылады. 2270 адам биыл біздерде осыған жолдама алған болатын. Олардың 187-сі қазір толық оқу курстарын аяқтап оқып болды. Қалғандары енді жаңағы кезең-кезеңменен оқытылуда. Биылғы жылы мына гранттар бөлінді 58 миллион көлемінде 105 адам қазір гранттар алды. Бұл гранттарды алған азаматтар негізінен бұл барлығы да бірдей жұмыссыз азаматтар. Өздерін жаңа кәсіптерін бастау үшін. Бизнес бастау болған екен. Бұл қайтарымсыз грант. Иә, бұл қайтарымсыз грант. Қанша теңге мөлшерінде беріледі әр азаматқа? Әрбір азаматқа 200 50 мыңнан 500 мыңға дейінгі аралықта беріледі. Енді ол оның жаңағы сұранысына және бизнес жоба дейді жаңағы сол жобасына байланысты. Бұл жерде енді біздерде қаламызда негізінен азаматтарына шаштараза шуға, әртүрлі жаңағы кондитерлік цехтарда шуға шағын, сонымен қатарына құс асырауға қала төңірегінде ыңғайына қарай. Міне осы бағыттарда негізінен азаматтар алды өздерінің жаңағы гранттарын. Олардың бәрімен де біздер қазір қарым-қатынастамыз, байланыстамыз әрқашанда, оларға кеңестер беріп отырамыз, жаңа кәсіпкерлік бөлімі арқылы өзінің кәсібін қалай дамыту керек, бизнес жобаны қалай жүргізу керек екен туралы. Енді бұл азаматтардың барлығы да бірдей қазір өз бизнестерін шағындап жүргізіп жатыр. Бұл енді жұмыссыздар қатарына өз-өзін жұмыспен қамтушылар қатарына енген азаматтар. Енді жылдың аяғына дейін қазір тағы да қосымша қаржы бөлу күтілуде. Енді біздің көрермендердің назарына тағы бір ақпарат айтып кеткім келеді. Мына ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры арқылы қазір біздерде жұмыспен қамту орталығында жолдама беру басталды. Бұны да негізінен біздің қаламыздағы мына жұмыссыз азаматтар, егер өзінің кәсібін бастағысы келетін азаматтарымыз болса, солардың назарына айтып өткім келеді. Бұл жерде өте жаңағы тиімді несие. Несиенің ең бірінші шарты бұл көлемі 16 миллионға дейін беріледі. Ол енді жаңа бизнес жобасына байланысты. Несие бойынша жылдық сыйақының мөлшері 6%. Бұл өте төмен. Сонымен қатар несиелеу мерзімі 5 жылға дейін. Одан кейін жаңа каникулы дейді, 1 жылға дейін оны қайтармай өзінің бизнесін жасауға мүмкіндік бар. Енді бұл жерде жаңа көп балалы және аз қамтылған отбасылар үшін жеңілдіктер қарастырылған. Егер де жаңа жалпы жұмыссыз азаматтар 6% деп айттық, жаңа жылдық көрсеткіш, көп балалы және аз қамтылған отбасылар үшін бұл 4%. 4%-ға беріледі. Иә, 4%-ға беріледі және несие берудің мерзімі 7 жылға дейін ұзартылған. Бұл енді бұл несие туралы жаңа жоғарыдағы сөзіңізде естіп қалдық. Ауыл шаруашылығын қолдау бағытында деп. Бұл сонда қалаға қарасты, мына қаланың маңындағы ауыл тұрғындарына берілмеді ме? Жоқ, бұл ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры арқылы берілгенменен, бұл жалпы кез келген жаңағы мына өндіріс саласындағы жасайтын жаңа кәсіпкерлерге де беріледі. Бұл жерде оны жұмыссыз азаматтар да алуы мүмкін, я болмаса қазіргі уақытта кәсібін бастап, бірақ оны одан сайын ұлғайтқысы келетін, кеңейткісі келетін азаматтар үшін де бұл несиелерді алуға мүмкіндік бар. Бұл биылдан бастап беріліп тұрған несие ме? Жоқ, бұл жыл сайын беріледі. Қазір бірақ осы бойынша біздің қаламызға қаржы бөлінді тағы да қосымша. Сол осыған орай қазір жолдамалар берілуде. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге салайық. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Орал қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Ғалиев Ерлан Ерсайынұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз жұмыспен қамту. Егер сіз де жұмыс іздеп жүрген болсаңыз, немесе осынау бүгінгі көтеріліп отырған мәселеге қатысты өзіңіздің айтар ұсыныстарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген 2690-77 нөміріне қоңырау шалыңыздар, немесе өз сауалдарыңызды жазбаша 8701-212-42-42 нөміріндегі WhatsApp мессенджеріне жолдауларыңызға болады.
бағдарлама барысында сіздердің шалған қоңырауларыңыз міндетті түрде қабылданып, жазбаша жолдаған сауалдарыңыз да міндетті түрде оқылады. Енді Ерлан Ерсайынұлы, жаңа өзіңіз айттыңыз, мемлекеттің мүмкіндігімен беріліп отырған біраз бағдарламалар, соның ішінде қайта даярлау деп. Күнінде Абай атамыздың айтқаны, ойында жоқ бірінің Салтыковпен Толстой, я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрінде деп, күнінде көптеген тұрғындар барлығы да адвокат, не юрист болғысы келіп, барлығы осындай мамандықтарға сұраныс өсе түсті. Айналғанды оның барлығынан да жұмыс болмай, көбісі екі қолға бос күрек таба алмай қалғаны бар. Енді осы орайда бүгінгі таңда телекөрермендерімізге құлақ қағыс болсын, қаперінде жүрсін. Негізінен қандай мамандықтарға сұраныс бар? Жаңадан мамандықтан дейм деп отырған талапкерлер болса. Негізінен енді көп сұралатын мамандықтар. Өзіңізге белгілі, қазір қаламызда жалпы енді құрылыс саласы қарқынды жүріп жатқандықтан, құрылыс саласында соның ішінде жаңағы арнайы әртүрлі құрылыс техникаларын жүргізушілер. Міне осы мамандықтар біздерге қазір қаламызда көбіне көп керек. Сонымен қатар мына жеке кәсіпкерлер мектепке дейінгі жаңа білім ошақтарын ашып жатыр. Осы жерлерде біздерде сұраныстар олардан түседі тәрбиелеушілерге, тәрбиешілерге. Мектепке дейінгі білім беретін тәрбиешілер мен осы мамандықтарда қазір еңбек нарығында қажет мамандықтардың бірі болып табылады. Ең жаңа сіз енді оқу бойынша айтып өттіңіз, мен соған қосымша айтып өтейін. Жалпы мына өздерінің оқуларын бітірген азаматтар үшін ең алдыменен кішкене тәжірибе жинақтау үшін сонымен қатар жалақыны алып отырады олар деген мемлекеттен 2012 жылдан бері жаңа мына жол картасы еңбек бағдарламасы шеңберінде жастар практикасы бар біздерде. Ол жыл сайын жалғастырылып келеді. Жастар практикасынан кейін міндетті түрде олар тұрақты жұмысқа орналастыру. Біздерде бұл жоспарда 385 адам болды. Қазіргі уақытта 200 адам жұмысқа жолданды. Енді былтырғы жылмен мен айтатын болсам, былтырғы жылдың жастар практикасына жолданған азаматтардың 66% тұрақты жұмысқа орналасты. Бұл нені білдіреді? Жаңағы сол жерлерге өзінің мамандықтары бойынша оқу орындарын бітіргеннен кейін бірден жұмыс табып кету қиын. Әрине. Көп жерде көптеген кәсіпорындар, мекемелер тәжірибе сұрайды. Дұрыс айтасыз, тәжірибе сұрайды. Енді бұл жерде қандай мүмкіндік? Оқуды бітірген жас түлектер үшін ол өздеріне біріншіден тәжірибе жинақтап жүреді, екіншіден сол жерде өзін жақсы маман ретінде көрсете алады. Міне тұрақты жұмысқа осылай орналасу бойынша қазір осындай жұмыстар жүргізілді. Қосымша тағы бір айтып өткім келеді. Биыл біздерде мына қоғамдық жұмыстарға өте үлкен қаржы бөлінді. Бұл да кешегі мына төтенше жағдайлар менен карантинге байланысты 1720 адам тұрақты жұмысқа жаңағы қоғамдық жұмыстарға жолданған болатын болса, биыл мектеп оқушылары үшін де мүмкіндіктер жасалды. 14 жасқа толған мектеп оқушылары үшін өздерінің жаңа мектептерінің айналасындағы жасыл желектерді суару және оларды күту деген бұрын жаңағы машық болатын еді, жоғары класс оқушылары үшін. Тегін жүргізілетін еді бұл. Ал биыл 1196 бала жаңағы 42500 жалақысыменен өздерінің жаңа оқитын мектептерінде осы жасыл желектерді күтіп қоғамдық жұмысқа тартылды. Сонымен қатар олар мына карантин кезінде олар үшін де мен ойлаймын үлкен жаңағыдай бір қолқабыс болған шығар кейбір отбасылар үшін, өйткені ол балалар сол жерде жұмыс жасай жүріп жаңа жалақыларын алды. Бұл шілде тамыз айларында жүргізілді екі ай бойы. Бұл қазіргі біздің бұлардың еңбекақылары оқушылардың, яғни 42500 теңге көлемінде болды әрқайсысы. Және бұл бағдарлама біздің білуімізше биыл ғана іске қосылған қанатқақты жоба. Келесі жылдары бұл жалғасын табуы мүмкін бе? Және жемісін берді ме осы жоба? Мен ойлаймын жемісін берді деп, өйткені біздер қалай балаларды еңбекке табы тәрбиеледік, көп балаларды. Олар еңбек ете жүріп өздерінің жаңағы жалақы алуы, өздеріне мына жаңа оқу жылына оқу құралдарын алуы мүмкін, немесе киім кешектерін алуы мүмкін. Бұл ата аналарына көмектесуге, баланы еңбекке тәрбиелеуде өте үлкен орны бар деп ойлаймын. Және тұлға болып қалыптасуына да бір ептілікке үйренуіне де әсерін тигізді демек сол. Енді жаңа өзіңіз Абайдың сөзіне тоқталып отырсыз. Абай атамыздың айтқан жақсы сөзі бар ғой. Еңбегі жоқтық, тамағы тоқтық аздырар адам баласын дейді. Енді кешегі мына қысқарып келіп жатқан азаматтардың көпшілігі қазір біздерде не үшін тіркеліп отыр? Олар жаңа жұмыстарын жоғалтуына байланысты жәрдемақылар алып жатыр. Бірақ бәріміз де білеміз, ол
жәрдемақыда бір күні алатын мерзім бітеді, сол кезде жұмысқа орналасуға тура келеді. Сондықтан қазірден бастап осы азаматтардың тұрақты жұмыстарға орналасқан дұрыс па деп ойлаймын мен. Яғни жоғарыда айтқандай жұмыс жасаймын деген азаматтарға қазір жұмыс жеткілікті. Жұмыс жеткілікті бар. Тек сіздерге хабарласса болған. Хабарласып келіп, сосын мына азаматтардың көпшілігі енді жалақының мөлшеріне қарайды ғой. Сол осыған дейін енді вақтылық жаңағы негізде олар газ, мұнай саласында кең орындар жұмыс жасағандықтан олардың жалақысы да өте жоғары болды. Олар енді бәлкім соған ет үйренді ме? Иә, енді келіп мына қазіргі қаланың ішіндегі жұмыс орындарын жаңағы жалақысының төмендігіне байланысты бәлкім жұмысқа тұрғысы келмейтін шығар деп ойлаймын мен. Енді жұмыс жалпы іздеушілерге қайда хабарласса болады, жаңағы кімдерге барса болады, сол туралы нақтырақ тағы да ескертсеңіз. Жалпы республика бойынша өте жақсы интернет, қазір еңбек биржасы дейтін интернет ресурсы жасақталды биылғы жылдан бастап. Осы еңбек биржасы туралы естейміз, нақтырақ толығырақ. Еңбек биржасының ең мына ұтымды жері, бұл жерде барлық жұмыспен қамтумен айналысатын мемлекеттік мекемелер, сонымен қатар жұмыс беруші кәсіпорындар, біздерде өзіңізге белгілі мына жұмыс тауып беруші мемлекеттік емес кәсіпкерлердің де мекемелері бар. Міне осылардың барлығы да бір жерге шоғырланған. Ол жерде жаңағы жұмыс іздеуші азаматтар тіркеліп өздерінің түйіндемелерін сала алады. Сонымен қатар өздеріне қажетті жалақысына байланысты, мамандығына байланысты өздеріне жұмысты да іздей алады. Немесе ондайды таппаған жағдайда ол жай ғана өзінің түйіндемесін салса, мысалға оны жұмыс беруші көріп өзіне шақыртуы мүмкін. Бұл бірінші мүмкіндік. Екінші, мына жұмысқа орналастыруға арналған жұмыспен қамту орталықтары, олар сіздің түйіндемеңізді көріп сізге лайықты жұмыс ұсынуы мүмкін. Немесе болған жағдайда, ол болмаған жағдайда біздердегі жаңа айтып отырмыз, мына жеке жұмыс іздеуші біздің нелер бар ғой, мекемелер. Міне олар да жаңағыдай сіздің түйіндемеңізді алып сізге лайықты жұмыс орнын тауып беру мүмкін. Орал қаласы бойынша биыл жылдың басынан бастап 4160 адам осы еңбек биржасына тіркелуге өздерінің келісімдерін берді. 187 адам нақты осы еңбек биржасы арқылы жұмысқа орналасты. Бұған тағы бір қосымша айтып өтейін, биылдан бастап нақты осы Орал қаласының жаңағы бос жұмыс орындарын көру үшін ТЗН Уральск деген ағылшынша әріптермен жазылады. Мобильный приложение дейді. Play Market, Google, мобильді қосымша. Мына Play Market, Google арқылы кез келген адам өзінің ұялы телефонына соны жүктеп ала алады. Содан кейін күнделікті жаңағы қосымша арқылы Орал қаласындағы еңбек нарығы бойынша қандай бос жұмыс орындары бар, осының бәрін күнделікті бақылап отыру мүмкіндіктері де тудыртылған. Рахмет, Ерлан Ерсайынұлы. Енді осы заманның ағымына қарай жаңағыдай әлеуметтік желілердің дамығандығын пайдаланып, бүгінде біздің тұрғындарымыз эфирге қоңырау шалғаннан гөрі әлеуметтік желі арқылы сауалдарын жолдап отырады. Сондай сауалдарға кезек бергім келіп отыр. Ассалаумағалейкум, мен осы карантин басталғалы жұмыссыз отырмын. Әйелім де жұмыстан босады, жұмыс тауып бере аласыз ба дейді. Бұл кісіге не айтар едіңіз? Енді бұл азаматқа мен нақты қазір ұялы телефонын қалдырып біздерге, содан кейін жұмыспен қамту мамандары ол кісімен хабарлассын. Оның қандай бағытта жұмыс істейтінін, қандай мамандық бойынша жолдасы өзіне жұмыс іздейтінін біліп алуымыз керек. Немесе мен өзіне жаңағы айтар едім, еңбек биржасына егер де мүмкіндігі болса интернет желісі арқылы тіркелуге, я болмаса жаңағы айтып өткен мына мобильді қосымшаны жүктеп, содан өзіне жұмыс орындарын қарауға мүмкіндік бар. Рахмет. Тағы бір сауал. Кеш жарық студия, амансыз ба, Ерлан Ерсайынұлы? Менің сұрағым қазіргі таңда оқу туралы нақты толық айтып берсеңіз алдын ала, рахмет дейді. Жалпы енді біздің уақытымыз аяқтала келді осы оқу туралы, және бүгінгі күнде қанша бос жұмыс орындары бар сіздерде, сол туралы тоқталып өтсеңіз. Жалпы қазіргі уақытта 1679 бос орны бар екен біздерде жалпы. Енді бұның көпшілігі, мен жаңа жоғарыда айтып өткен еңбек жаңа жол картасы 2021 жылдарға арналған жол картасы көлеміндегі жұмыс орындары көпшілігі бұлардың. Қазіргі кейбір жобалар қазір басталып кетті, кейбір жобалар енді алдағы уақытта басталады, сондықтан бұл жаңа сан цифрлар енді соның көлеміне енгізіледі, өзгеріп тұрады. Рахмет, Ерлан Ерсайынұлы, біздің шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысып, уақыт тауып бізді, телекөрермендерімізді осындай құнды да қажетті ақпараттармен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізде телекөрермендерімізге дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Рахмет.
Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытты өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбінің сәтінде амандықпен кездескенше.